салтанат кеңге осы бүгінгі көтеріп отқан шаңырақтарыңыз кең болсын. Беттеріңізден күлкі кетпесін, арттарыңыздан сәбилер ере берсін. Өзім толып кеттім, неге сөйлемейін деген. Енді бақытты болыңыздар, осы айтып отқан барлық тілектер періштен құлағына шалынсын. Достарыңыз көп болсын, дұшпандарыңыз жоқ болсын. Басқа не деймін? Бәрекелді, ақынның жары ғой енді, не дейсіздер? Құрметті ағайындар, шапалақ! Әй, бәрекелді! Енді ерге боламыз ұғармыз. Ата, мынау енді бүгінгі ұлыңыз бен келініңіздің шаңырақ көтерген тойы құтты болсын, ата. Не деймін, осы екі жасқа мен не тілеймін? Шаңырақтары аспандай биік, керегелері қазақтың даласындай кең болсын, ең бастысы босағалары берік болсын. Мен әйел деген кім өздігін өлімді ұқып берейін, қысқаша. Сансыз ойға сіңсін мейлі санарман, күтер әлі шұғылалы таңалдан. Әйел деген менің екі қабырғам, менің екі қабырғамнан жаралған. Бұл жұмбақты түсінбейді жаны ғып, баз кешумен жүрсем дағы қамығып. Әйел деген хауананың жалғасы, әйел менің 62 тамырым. Әр гүлді баптап жүргенімдей күт оны, гүл қуарса қалмайды оның тұқылы. Әйел сенің қолтығасты қабырған, әйел сенің ошағыңның түтіні. Әйел сенің көрі бұлғи тұрады, жанарыңның алдындағы күнәні. Шыныдай көр, әйеліңнің көңілін шынысынса бүтінделмей сынады. Әйеліңнен кеталасың қайдасып, саған серік ақылының пайдасы. Бақытсызбын дей алмайсың өзіңді, ол қашанда бақытыңның айнасы. Таусылмайтын әңгім емес тірі бұл. Әйел сенің бақытыңа құба жол, сенің қисық қос қабырған секілді мәңгі бақи қисық болып тұрады ол. Рахмет. Қарадаға салтанатке бүгінгі құрылтай шаңырақтарыңыз биік болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын, әрқашан жүздеріңізден күлкі кетпесін, ойнап күліп жүре беріңіздер. Анау, мына қарындасым Мұқаштың келіншегі таңтық қой, Жібек есімі киелі еңді бұлақтың тумасы, анау атақты Тұршын Жұмаш туған топырақ шапалақ соғып қойыңыздар. Әй, бәрекелді. Ал әсет қарындасым жалғасын. Әкем, бауырым, бүгін неке құрып, заңды некелеріңіз құтты болсын, өмірде бақытты болыңыздар. Бақыт деген кең сарайдың мәңгілік қақпасы ешқашан жабылмасын. Кішкентай сәбилеріңіз артыңыздан еріп, бесіктерді жинала берейік. Осы көпшілік қауымен. Әпкеме, Салтанат Смағұлова арнау. Арқаның ақын қызысын әпке, мен кіммін? Сезіммен жырды ақылға зорға көндірдім. Шындығын іздеп шырылдап жүрген күн-түні Шымқаладағы белгінмін. Арқаны текті қызысын әпке не десем, асқақ боп туып сор кешіп жүрдің неге сен? Өзімді өзім аялай алсам ардақтап, мен түбі саған тенесем. Батыс шығысты әуезді үнге бөледін, ниетім құрмет алмаған көмек. Өлен көмегін, Қарағандының қырқасындағы жалғызды, қызғалтақ дейді сен елім. Тоқтатпас тағдыр тені шабыттын тасуын. Сен көрсен әпке ақсоран шыңның асуын. Сүрінген сәтте демейтін әпке сен барда, бекер ой бекер жасуым. Сағындым әпке өзінен кетіп жырақтап, жалпаушы едім жанымды менің сұраққа. Жүзімді күнде көрмей жүрсем де білемін, жүрегінде қалам тұрақтап. Бақыт болыңыздар.
Береке ойыр қамат, саған арнаған өлім бар. Ойыр қанат, біз ертеде, біз бір ғасырдың ғұламасы болдық ба, бір масылдың ұланасы болдық ба, мүмкін біздер дұшпан болған шығарымыз, зұлымдыққа құштары болған шығарымыз, біз арамды болуымыз мүмкін ғой, біз саранды болуымыз мүмкін ғой, адал итте болып көрген шығарымыз, қара битте болып көрген шығарымыз, ертеректе балу болған шығарымыз, соғыстарда қару болған шығарымыз, ханды болып билік құрып көрдік пе, аңға жемдік сеуік болып көрдік пе, бұл болжамның барлық дені белгісіз. Шынымды айтсам, мұның бәрі сенгісіз, кім болсақ ертеректі досым ау, дәуреніміз ғажап қоя осын ау. Бір білерім, жанымыздың тоңқышы біздің тән, арайланып атады әлі күзгі тан. О, ерғанат, мүмкін біз ертеде бір дәуірдің дүр ақыны болдық па, біз секілді жүрген шығар олғырттар, көнбей ешбір қорлыққа, қол ұйыма, өлім дейтін жарлыққа. Рахмет. Әрі келді. Бірегей, арғаның айтулы қазақ поэзиясындағы ерекше қолтаңбалармен ерекшеліп жүрген жас ақындар алғанымызда, құрметті ағайындар, бұл арғаның жас ақындар бәрі деп ойлап қалмаңыздар, бұл бір бөлігі ғана. Арғада сұңқарлының тілімен айтатын болсақ, арғада 50 ақын бар, жас ақындардың өзі саны 50-60-қа жетеді. Сондықтан бір бұрышы ғана, құрметті ағайындар, көрісі келе алмай қалды, жұмысын айып етпейсіздер. Енді бір хабарлама айтайын деп тұрмын, жаңағы ерғанаттың жұбайы Салтанаттың білезігіне арналған жырлар бұйырса, осы тойда оқылған жырлар топтама болып белгілі сайттарға, осы республикаға белгілі танымал сайттарға жарияланатын болады, және де республикалық газет журналдарға жарияланатын болады. Оны өзім лишний, өзім қадағалайтын боламын, сондықтан екі жастың құрметіне шапалақ соғып қойыңыздар. Әй, бәрекелді. Ал ендеше қолдарында конверттері бар екен, конверт жоқ, ішінде бұқа дейді, сондықтан бұқаларыңыздан жерге апарып байлап кетіңіздер. Алла разы болсын. Тойдың соңына қарай жақсы тілек айтып береме. Сондықтан айып етпеңіздер. Мен жұбайым келе алмай бүгінгі тойға ағам кішкентайымен. Сондықтан айып етпеңіздер. Ортаға қыз жолдасы мен жігіт жолдасы шақырайық қадеге. Шапалақ соғып отырыңыздар. Айып етпеңіздер. Мына жақ қиыңыз қыз жолдас. Көйлегіңіз әдемі мәзіңіз жақ қойдыңыз? Сол жауап. Әй, бәрекелді. Мынау, құрметті ағайындар, ерғана күнде үйленбейді ғой енді. Сондықтан осы тойды көңілді өткізу біздің міндетіміз. А бізге қолдап қошемет көрсету ол сіздердің міндеттеріңіз, құрметті ағайындар. Сондықтан мынау адамзат жаралғалы бері шешімін таппай келе жатқан сұрақ бар. Әйел заты мықты ма, еркек заты мықты ма деген. Сондықтан телефоныңды бес жолға қой. Сондықтан қазір әйел заты мықты ма, еркек заты мықты ма деген сұраққа жауап іздеп көрейік. Сұрақ қоям. Жігіттер жағына, қыздар жағына сұраққа жауап беруге тырысыңыздар. Қай жақ жақсы жауап берсе, сол жақ жеңімпаз болады. Жақсы ма? Қызың жол жеңіш келіп думаннан бастаймыз. Өте қиын сұрақ. Ойдан жауап бір, запастағы білімдерің бәрін істе бұз.
Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың есімігім. Қызып қалаймыз. Не деген білім айналайындыр ау, шарада! Кітапты көп оқисың ғой деймін. Молодец, красавчик! Кітапты көп өте көп оқи деген газет, журнал, радио, телевизор бәрін қалдырмайды. Ал енді қыздарға сұрақ қояйық. Өте оңай сұрақ айналайын. Маған ондай жаман көзіңмен қарама деп әзіл ғой. Өте оңай сұрақ. Америка Құрама Штаттарының президенті Барак Обама 5 жасар кезінде ауырған болатын. Сол Барак Обаманы емдеген врачтың атын айта қойыңызшы. Мюнхен. Мюнхен дейді. Дұрыс емес, құрметті ағайындар, дұрыс емес. Соған қалқын. Кітап оқу керек қой негізі. Газет журнал оқу керек, радио тыңдау керек. Әйбірейлі. Енді алда келе жатсын. Так держать. Әрбір кеттік. Өте қиын сұрақ, ойланып жауап бер. Анау баяғы мектепке бітіретін кезде тестке дайындалған білімдер бар, бәрін анау. Оқуда комплексный тесттер бар, бәрін. Сонда білімдердің бәрін іске қос. Өте қиын сұрақ. Қазақстан Республикасының астанасы қай қала? Астана. Астана дейді, не деген білім айналайындыр ау? Шапалар қайда, шапалар. Апанар жоқ. Мінекей, көрдіңіз ба? Екі ұпай. Мына жақтан нөл ұпай. Білімді болу керек қой негізі. Білмеймін, мен енді түсінбеймін. Жарайды, жақсы кете бір өте оңай сұрақ қояйын. ССР халық, СССР халық әртісі Юрий Никулиннің бірінші әйелінің атын айтыңызшы. Орыстарда әйел көп болады. Айта алмаймын дейді. Айта алмағаныңыз қызық екен сіздің. Это конфиденциально, личная жизнь. Да вы что говорите? Шапалақ соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Жақсы. Бүйтіп сұрақ қойып тұра берсе кешке таңға дейін тұратын түріміз бар, егеден өл. Енді былай болсын. Тәк қызыл қалстық таққан жігіт есімің кім еді сенің? Думан. Думан деген жігіттің құрметіне шапалақ болсын осы жерде. Сіздің есіміңіз кім еді? Диана. Думан, Диана екеуі дадан келе деген. Сондықтан бір-бір пакет алып келіңіздерші. Тез-тез-тез-тез. Пакет-пакет. Тез-тез бір-бір пакет. Тез-тез-тез-тез. Уролымнан басқа таппадыңыз бе? Мынандай ала бер, ала бер пакет. Күшті бер. Енді былай ғой. Сразу ескертіп айтайын. Банан, алма, тамақ салмаймыз пакетке. Сразу айтайын. Ақша саламыз. Кім көп ақша жинайды? Жалпы ойынның аты, ойынның аты қайыршылар деп аталады. Жақсы ма? Помогите, добрые люди, помогите деп. Кім көп ақша жинайды, сол жеңіске жетеді. Ұятты бәрін жинап деп қоямыз ел қанатпен салтанат үшін. Давай ал, кеттік вперед. Ал кеттік, кім көп ақша жинай, сол жеңіске жетеді. Қане кеттік. Алма, нан, алмаймыз. Ақша ғана саламыз. Кеттік ал. Зарплата отмахала, а я берегинде.
Так, тиындарды бөліп алыңыз. Мына пакетке салмаңызшы вообще. Жырым жек көреді пакетке ақша салғанды. Тиындарды маған беріңіз. Маған беріңіз тиындар. Мына елдің алдында Ерқанаттың тойында тиын санады деп ертең ел күлкі қылып жүрер. Меласиться не будем. Мына жақта тұра тұрсын. Так, сана неше, қанша? 600. Ята 600. 600. 1600. 2100. Шабалақ. Құрметті ағайындар. Рахмет сізге. Қазақ. Барқ. Әй, бәрекелді. Алдырыңыз бұл. Получается, на нас заработали, да? Айбек Бестерен, не істейді енді. Мынау, ерігіп жүрген ешкім жоқ. Құрметті ағайындар, үш балам бар. Қайдейін енді. Кредитім бар, ипотека, 20 жыл. Не істейін енді. Керек та маған, керек просто Айбек Бестерен, құрметті ағайындар. Әзір ғой, ішін ойлап қалмаңыздар. Мынау Ерқанаттың тойына жаңа конверт беріп жатыр достары, басқа-басқа қылып жатыр. Біз енді ағамыз бен әрін үшеуіміз ойластық та, қалай құр келеміз, қалай құр қол келеміз. Ойласып, үшеуіміз, так, 2100-2600, 2600, 1200 теңгеден шығарсып, 1200 теңгеден шығарсып, 2600-2700 теңге әкелдік осы тойға. Ендіше осы музыкант, өнерпаз, асаба, ақын, әнші жігіттердің атынан осы шамалы сыйлығымызды қабыл алыңыздар. Екі қасымызда тұрған қыз жолдас пен жолдас біздің аяулы достарымыз. Сонда сіздер жинап берген ақшаға біз есте қалатын бір сыйлық алып береміз. Жақсы ма? Алла разы болсын. Ай, бәрекелді. Рахмет сіздерге. Бәрекелді. Мына екі жастың құрметіне шапалақ соғып қойыңыздар. Әй, бәрекелді. Тілекке кезек берейік. Ерқанат пен Салтанаттың бауырлары Төлеген Айберген дейді, Гүлжанат дейді, Жанболат, Меруерт, Түспекова дейді, Данияр дейді, Қарақат Әбілдина дейді. Құрметті бауырлары Ерқанат пен Салтанаттың. Ешкім жоқ па? Бәрі тойда қоя ма? Қарақат, Меруерт деген бәрі тойда жүр ма? Ешкім жоқ па? Екінші сөзде кетіп қалды ма бәрі? Мә, енді істейміз деп айтады дейді. Құрметті ағайындар. Ал ендеше жастардың құрметіне шапалақ болсын осы жерде. Әй, бәрекелді. Ал енді былай болсын. Қонақтарымыз әйтеуір жоқ болса, мына жерде менің бауырым отыр. Осы өнердегі ізімізден өкшелеп келе жатқан шәкіртіміз Әділ Өтеміс дейтін жігіт отыр. Осы Ерқанат ағам үйленді деп, мынау сортировкадан басқа дүниенің бәрін тастап, осы тойға келіп отыр. Ерқанат ағасының шашбауын көтеріп, менің бір ауыз сөзім жерге тастамай, сондықтан осы әділ ұлдарымыздың жақсы әніне ортаға шақырып алайық. Құрметті ағайындар, қолдап қошемет көрсетіп отырыңыздар.
құрметіне бір шапалақ соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Анау бәрекелді қазақ поэзиясындағы бүгінгі таңда өзінің қолтаңбасы айқын үлкен ақындардың бірі Маралтай дейтін ақын ағамыз бар. Сол Маралтай ағамыз былай жырлаған екен. Аққудың ары жарымен бірге жарына ғана бас ұрар. Тауықтың ары тарымен бірге шашылса тары шашылар. Қыранның ары көзінде өткір, күнге де қарар қасқай. Қарғаның ары өзімен кеткір, өзімен өзім тастай. Есектің ары еселең неме, ойлайды ол қарнын созу деп. Тұлпарды датта бөш адам деме, тұлпардың ары озу деп. Ғаламның ары гүлменен сырлы, гүлсіз деп бірақ гүлсіз тұл түрлі әлемі. Ғаламның ары күнменен сырлы, күнсіз тұл түрлі әлемі. Ғаламның ары гүлменен сырлы, гүлсіз деп бірақ әдемі. Шаладай бықсып, жалғасып жүрер, үсік пен соры соңында. Ақынның арын Алласы білер, ал сенің арын қолында. Екі жас бақытты болсын. Бір шапалақ соғып қойып. Сосын Төлеген Айберген дейтін ағамыз айтады. Таңертең тұр да шықты көр. Оянған шақта мен ойла. Шұғылаға шығыс түп-түгіл боялған шақта мен ойла. Дүниені нұрлы кірпігін қамастырғанда мен ойла. Талдарға көктен бүртігін жаңаштырғанда мен ойла. Арадай балға тоймаған, бал қызғанғанда мен ойла. Теп-тегіс жым-жырт айналаң жалғыз қалғанда мен ойла. Тағатсыз аңта, ынтығын, шарасыз хал ғой ғашық хал. Рояль көрсең бір тілін мен ойла бар да басып қал. Тек қана көзге жасалма, ойлай бермені күдігі, махаббаттардың қашанда ойламау жеткен түбіне дейді. Махаббаттар мәңгі болсын деп жазды. Әй, бәрекел, шамана тұрып қойыңыздар. Енді былай болсын. Екі жас, жігіт жолдаспен қыз жол төртеуінде ортаға кетеді. Қызық болсын, е? Шаршатайын төртеуінде. Ұлман, ерғанат үшін тұрасың ба? Ә? Ерғанат үшін тұрасың ба? Шамба жеткен жеге үшін тұрамыз әйтті. Мың кірген мен дұрыс деп айтшы, тұрам деп айтты. Тұрамыз деме, тұрам деп айт. Тұрам. Тұр ендеше осы жерде. Ұлманның құрметіне шапалақ. Әй, әрі келді. Олай ба, құрметті ағайындар, енді былай болсын. Екеуіңе тапсырма. Екеуің бір-бір стакан алып, стаканға жарты-жарты минералды құйып алып келіңіздерші, тез-тез. Екеуіңіз, тез-тез керек. Әй, әрі келді. Тез-тез керек, тез-тез. Минералды болсын, жартылай құйып алып. Сіздерге тапсырма, не мен байласаңыздар өздерің жүрістер,
екі жастың көзін байлаңыздар бірдеңе тауып. Тез тезге. Қалшықпен байлайсыз да өзіңіз біз немен байлайсыз. Әне, сіздер шапалақ соғып отырыңыздар. Шапалақ, шапалақ соғып отырыңыздар. Екі жастың көзін. Көрінбейме? Көрінбесін. Енді бұлай болсын. Настакан сіздігі алыңыз. Қасықты алыңыз. Сіздің настаканды алыңыз. Сіздің қасықты алыңыз. Бір жерғанаттан бастаймыз. Қасықпен ана суды алып, жерғанаттың аузына шекізесі жәдейме? Ағырғай бұрлағы. Тура аузына апармайсын енді, кішкене өз әрекет етсін жарай ма? Ал, әнеке, шапалақ соғып отырыңыздар. Чек-чек-чек-чек the sound. Чек the sound. Рахмет. Ал, дума. Сен де сөйте ғой, салтанаттың аузына қасықпен су тамыз астын. Чек-чек-чек. Бірден the sound. Кішкене, кішкене, енді бұлай өзіңіз. Мынаны салтанатқа бере ғой. Салтанатқа бере ғой. Салтанатқа бере ғой. И айтамыз. Ерғанат бұлай бұрға ғой. Енді ерғанатқа шекізе ғой. Сұқын өзі бере келді. Ауызын өзің тауы боласын жерей ма? Шамалақ сау өтіріңіз. Өй бере кел, тез тауы болады дейін. Тауы бір рет. Әй бере келді. Енді ерғанатқа бере ғой. Мәтте, ана судан шықызе бұл дейді. Арғы судан шықызе. Ең салтанатқа шықызе бұл. Бері келді. Көрді ғой дейді, ә? Әді, ауыз қайда. Өй мен әдес. Тағы бұл. Болды. Бірден пападай кетіп адыр. Рахмет. Маған жалқы. Әз ұлға. Әй, бері бар, маған бері бар. Маған үй, маған берші. Бәрі келді. Шапалақ соғып қойыңыздар. Шеше қой, көзім, шеше қой. Әй, айтамайды. Қараңғы жаман бекен? Қорғынышты ма? Бәрі келді. Қараңғыдан ерғанат қорғатын мен енді? Әй, бәрі келді. Баяғыда екі кішкентай бала сөйлесіп отыр дейді. Сонда бір-біріне сұрап қойып отыр дейді. Екіншіден сұрап отыр дейді. Сенің папаң уже мультфильм көргенде қорқа ма деп. Екіншісі дейді, жоқ, қорқпайды. А менің папам, мен мамам қорқады деп айтады дейді. А қалай қорқады десе, уже мультфильм басталғаннан екеуі көрпенің астына кіріп тірілдей бастайды деп айтады дейді. Әзіл ғой құрметті тағайындар, әзіл. Әй, бәрекелді. Енді былай болсын. Жаңа бір-бірінің аузына су тамызып жатыр құрметті тағайындар. Бұл не? Сіздер ойлаған шығарсыздар, бұл не мынау? Не өзі? Мынау мұсылманда шариғат заңы бойынша былай екен. Қартайғанда аузыңа су тамызар, жарың болсын.